Қайырлы таң, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге Мақпал Асубайқызы. Ақтөбе облысында көктемгі су тасқына дайындық жұмыстары қызу жүргізілуде. Өткен жылы төтенше жағдайдан 100-ге жуық отбасы зардап шеккен болатын. Ал биыл қайық саны 3 есеге көбейтілді. Сондай-ақ құтқарушыларға 150-ге жуық жүзу құралы берілмек. Мынау өткен жылдың көктемі. Топан су аяғасынан күтпеген жерден келді. Ақтөбе маңындағы ауылдарды алып 600-ге жуық баспананы шайып кетті. Тілсіз жаудан өзен көл бойындағы саяжайлардан бөлек Махамбет ауылының тұрғындары көптеп зардап шеккен болатын. 100-ден отбасы қоныс аударды. Солардың бірі Абдуллиндер отбасы да белуардан су кешкен, баспана үй болудан қалды дейді. Үкіметтің бөлген жер телімімен 1 миллион теңге қаражаты қол болып, маусым айында жаңа үйдің іргетасын қалаған. Қара күзге дейін құрылыс жүргізгенімен жөндеу жұмыстары аяқталмай тұр. Мәселе қаражатқа кеп тірелген. Мынан бәрін өзіміз қаладық. Өзім, балдызым бар, ағайын тума туыстар бар, күйеу балдарым бар, солардың бәрін шақырып қалат қыздым. Әлі біткен жоқ, жағдай мынау әлі. Бәрін қаражат керек, оның бәрін істеу үшін әлі. Таза чистовой жағына кеп тоқтап отыр әлі. Айлығымыздан ауысқан бір-бір қаптан аламыз, жетпесе тұрады. Топан судан зардап шеккен отбасылардың басым бөлігі қазір Қурайлы селолық округінде тұрады. Бұл жерден 81 жер телімі бөлініп, 64 жанұя баспана көтеріп үлгерген. Оларға құрылыс материалдарын сатып алуға арнайы қордан 117 миллион теңге бөлінді. Биылғы жылғы көктемгі су тасқынына билік тас түйін дайынбыз дейді. 172 тонна жанар жағармай мен 7000 тонна инерттік материалдар, 24 мың қапшықты қорға сапты. Төтенше жағдаймен күреске 198 миллион теңге қаражат бөлінді. Одан қалды оқыс оқиға орын алса, қосымша 1 миллиард 600 миллион теңге көлеміндегі облыстық әкімдік резерві тағы бар. Құтқарушылардың техникалары да жаңартылған. 2017 жылғы бізде жаңағы істен шыққан қайықтардың орнына жаңалары алынды. Олар әрқайсысы 6 адам мен 12 адамның арасында адам отырғызға болады. Одан кейін олардың көлемдері әртүрлі. Мысалы, мына қайыққа келетін болса, бұл жерде тек қана 2 адам отыратын жер бар. Маневрға тез барады. Топан су келсе 3000-ға жуық азамат құтқару жұмыстарына тартылады. Мамандар жергілікті атқарушы билік ұйымдастырған жедел топтарды дайындықтан өткізген. Ал арнаулы көлік саны 500-ден асып жығылады. Трекол жол талғамайтын көлігінің құтқарушылар қызметі үшін маңызы зор. Кез келген төтенше жағдай орын алған жерге сағатына 100 шақырым жылдамдықпен жете алады. Балшық қар суға қарамай жүретін көлікті құтқарушылар жыл 12 ай пайдаланады. Өңірде дәл осындай автомашинаның төртеуі бар. Шаһарға негізгі қауіп тудыратын үш өзеннің аңғары тексеріліп, су көлемі анықталды. Қазіргі таңда Сазды су қоймасы тек 25%-ға толса, Қарғалы 38, Ақтөбе су қоймасы 51%-ға толған. Соңғысына өткен жылы автоматты ескерту жүйесі орнатылды. Су көлемі қауіпті деңгейге жеткенде төтенше жағдайлар департаментіне жедел қоңырау түседі. Бұдан бөлек өзен арналары қамыспен қоғадан тазартылып, жағалары бекітілуде. Өңірде 1 наурыздан бастап топан суға қарсы штаб жұмысқа кіріседі. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, Айбек Даутов, Гүлмира Досмұратова. Ақтөбе, хабар 24. Қарағанды облысы төтенше жағдайлар қызметінің өкілдері де тасқын қаупі бар аймақтарды аралап көріп, дайындық жұмыстарын пысықтады. Әсіресе Бұқар Жырау ауданы қатаң бақылауға алынды. Себебі соңғы 3 жылда тасқын судан ең көп зардап шеккен дәл осы аудан. Дейтұрғанымен биыл су мөлшері жылдағыдан анағұрлым аз болады деді метеорологтар. Бірақ босан суға болмайды. Қазір ауданда 38 техника мен 60-қа жуық құтқарушы кез келген жағдайға сақадай сай тұр. Екі ауылдың жанынан ұзындығы 10 шақырым болатын бөгет салынған. Бұған қоса олардың беріктігі де тексеріліп жатыр. Сонымен қатар жуық арада облыста 4 бірдей су қоймасы салынбақ. Необходимо организовать осмотр и опорожнение. Табиғаттың тосын мінезіне қай кезде де дайын болуымыз керек. Өткен жылғы су тасқыны бізге үлкен сабақ болды. Сондықтан су қоймаларын қазірден бастап қарауымыз керек. Қар суы ағатын арықтарды аршып, сенбілік ұйымдастыру қажет. Жарылыс жұмыстарын ертерек өткізу де аса маңызды. Ұлттық банк шетел валютасы мен ипотекалық несие алған азаматтарға қолдау көрсетеді. Бұл туралы еліміздің бас банкирі Алматыда өткен жиында мәлімдеді. Данияр Ақышев қазір елбасының жолдауын іске асыру мақсатында 2015 жылы қабылданған ипотекалық несиелерді қайта қаржыландыру бағдарламасын кеңейту бойынша жұмыс істеп жатырмыз деді. Ол үшін еліміздің басты қаржылық институты құрылыс компанияларының және коммерциялық банктердің басшылығымен кездесу өткізіп, 2016 жылдың 1-ші
қаңтарына дейін шетел валютасымен ипотекаға баспана алған отбасыларға көмек көрсету мәселесін талқылаған. Статистикалық деректерге жүгінсек, бүгінде банктерге өздерінің ипотекалық несиелерін қайта қаржыландыру туралы жалпы құны 220 миллиард теңге болатын 30 мыңға жуық өтініш келіп түсіпті. В принципе, мы не видим каких-либо проблем. Ешқандай қиындық жоқ. Жуығарада қажетті барлық түзетулерді енгіземіз. Біз осы сұраққа қатысты мемлекет басшысының тапсырмасын тез орындауды жоспарлап отырмыз. Шетел валютасы мен ипотекалық несие алған азаматтардың мәселесі биыл түбегейлі шешімін табатын болады. Биыл Құрық теңіз портына Орталық Азиядан, Қытайдан және еліміздің өзге өңірлерінен автожол арқылы жүк тасымалдана бастайды. Маңғыстау облысында Бейнеуді Өзбекстанмен және Ақтауды Құрық портымен жалғайтын жаңа жолдар пайдалануға беріледі. Бұл Қазақстанның екінші теңіз порты арқылы жөнелтетін жүк көлемінің артып, ел экономикасының еселене түсуіне мүмкіндік бермек. Орталықтан Шалғайда, түбекте жатқан Маңғыстау бүгінде 9 жолдың торабын айналған. Былтыр аймақты еліміздің өзге өңірлермен жалғайтын жалғыз Ақтау-Бейнеу автожолы толық жаңартылып, пайдалануға берілген еді. Биыл тағы бірнеше жаңа жол ашылады. Бейнеуден Өзбекстан шекарасына дейінгі жол құрылысы аяқталып, көрші елмен қатынас артады. Ал Қарақия ауданынан Құрық портына дейінгі жаңа жол алдағы сәуір айында қолданысқа беріледі. Киелі өңірдегі қасиетті орындарға апаратын тас жол да жаңартылып, асфальт төселуде. Сонымен қатар жылдың басында орталықтың қолдауы бойынша екі үлкен жолдың торабын жасауға мүмкіндік алып отырмыз. Бірі осына Құрықтан Жетібайға шейін 64 километр соның жолы, оның да ақшасы берілді. Сонымен қатар Кендірліден Түркменстан границасына 164 километр, оның да ақшасы берілді. Сондықтан мына үлкен жобалар, ұзын сөздің қысқасы, Қазақстан бойынша жолмен қамтамасыз ету деңгейі бізде ең алдыңғы облыстардың біріне шығамыз. Аталған жобалар көрші Өзбекстан, Түркменстан елдерімен және еліміздің басқа аймақтарымен алыс-беріспен барыс-келістің артуына мүмкіндік береді. Биыл жаңа жолдар арқылы Құрық теңіз портына жүк тасымалдана бастайды. 2017 году. Былтыр Құрық теңіз портында жаңа автомобиль айлағы іске қосылған болатын. Енді осы жаңа автожолдармен жеткізілген транзиттік жүктермен отандық өнімдер жаңа айлақ арқылы шетелге жөнелтіледі. Автомобиль паромдық кешенінің жылдық қуаты 2 миллион тонна. Биыл Құрық порты арқылы 2,5 миллион тонна жүк жөнелтуі көзделіп отыр. Оған Қазақтың екінші теңіз портының мүмкіндігі жетеді. Қазір мұнда автомобиль паромдық кешенінен өзге екі бірдей теміржол айлағы жұмыс істеп тұр. Әрқайсысы тәулігіне 50 вагон сыйып кететін 4 бірдей алып теңіз лайнерін қабылдай алады. Бүгінде айлақтан тек Қазақстан ғана емес, Қытай, Өзбекстан мен Қырғыз елінің тауарлары Еуропа мен Парсы шығанағына тасымалданып жатыр. 2020 жылға қарай порттың қуатын екі есе арттыру көзделуде. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысы, Хабар 24. Енді шетел жаңалықтарынан, Индонезияда соңғы бірнеше тәулік бойы толастаппаған өсерден Ява аралында лай көшкіні жүрді. Табиғи апаттан 5 адам қаза тапты, тағы 14-ті жараланды. Бірнеше тұрғын үштігілі жоғалып кетті. Жергілікті арналардың хабарлауынша көшкін егін алқабында жұмыс істеп жүрген 25 диқанды басып қалған. Лай арасынан табылғандары жақын маңайдағы ауруханаға жеткізілді. Қалғандарын іздеу құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге құтқару операциясына ауыр техника тартылмаған. Мамандардың айтуынша, батпақ арасынан адамдардың тірі шығуы екіталай. Ғашықтардың қаласын алатын Парижде 3000-дай адам көшеде түнеп, күнелтіп жүр. Бұл тек ресми дерек, ал бересми болжам бойынша олардың саны 5000-ға жетіп жығылады. Бұл 15-ші ақпанда жүргізілген санақтан кейін белгілі болды. Сол күні 1500 ерікті мен 300-ге жуық мемлекет өкілі Париж қаласында тілектестік түні шарасын ұйымдастырды. Олар барар жері болмағандықтан ашық аспан астында қара жердің үстінде жатқан үйсіз жандарды санап сауалнама жүргізген. Белгілі болғаны 700-ден астам вокзал, метро станциясы сынды қоғамдық орындарды паналайды екен. Қалғандары қара асфальтта қалғиды. Дәл осындай акция Нью-Йорк пен Брюссельде де жүргізілген. Билік өкілдерінің айтуынша, нақты қанша адамның көшеде түнеп жүргенін білу оларға көрсетілетін көмек көлемін анықтауға зор үлес қосады.
Былтыр Наурыз айында Грузия үшін Еуроодақ пен арада визасыз қатынау тәртіп орнады. Бұл бүкіл ел үшін үлкен мереке болғаны рас. Алайда арада бір жыл өтпей жатып, Шенген аймағының кейбір елдері визасыз режимді тоқтатуға ниет білдіріп отыр. Неліктен? Толығырақ тілші материалында. Грузияның Еуроодақ пен визасыз қатынау тәртібі тоқтай ма? Бұл қазіргі таңда қоғамда талқыланып жатқан ең өзекті сауал. Себебі Еуропаның кейбір елдері Германия, Исландия мен Швеция Грузиядан босқын мәртебесін сұрап келушілер көптігіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Мысалы, былтыр Швециядан Грузияның 1105 азаматы баспана сұраған, 963 өтініш қарастырылып, кері қайтарылған. Бұл жағдай ел үкіметін алаңдатса керекті. Грузия үкіметі серіктес елдердің алаңдаушылығына мән бере отырып, заңнаманы қатайту жолында маңызды қадамдар жасауға ниетті. Сонымен қатар серіктес елдермен ынтымақтастықты жандандырып, мемлекет деңгейінде ақпараттық науқандар жүргізетін болады. Үкімет бұл қадамға баспана сұраушылар санының қатары күрт артып, осы үрдіс визасыз қатынау тәртібін тоқтатуға кері әсер тигізбеу үшін барып отыр. Баспана сұраушылар санының көптігі Еуроодақ елдеріне келген азаматтардың отанына қайтқысы келмеуіне байланысты белең алса керекті. Көпшілігі Еуропада қалуға тырысады. Негізгі мәселе грузиндердің баспана сұрағаны болып отыр. Өйткені жұмыссыздық, жалақының аздығы секілді экономикалық факторлар оларды елінен кетуге мәжбүрлейді. Германия ішкі істер министрі, егерде баспана сұраушылар саны көбейе берсе, визасыз тәртіп тоқтатылуы мүмкін екендігін ашық айтты. Алайда Грузия үкіметі заң бұзғандарға қатысты қатаң шара қабылдап, қысқа мерзім ішінде бұл мәселені шешуге уәде берді. Рауан Мыңбаев, Анна Анастасиади, Хабар 24, Грузиядан. Жамбыл облысындағы әскери техниканың әлеуеті жоғары. Қазіргі қолданыстағы қару-жарақтар мен құрылғылары жаңғыртылған. Өңірге жұмыс сапарымен барған бір топ мәжіліс депутаттары қорғаныс ісіне осылай деп баға берді. Олар алдымен оңтүстік өңірлік қолбасшылығына қарайтын 85-те 395 әскери бөліміне барды. Онда жауынгерлердің ұрысқа дайындығы деңгейі және шеберліктері көрсетіліп, әскери техникалар таныстырылды. Осыдан соң ұлттық ұланның 55-те 13 әскери бөлімінде де болды. Мұнда да сарбаздардың ерлігі мен ептілігін көрсететін арнайы көріністер қойылды. Меймандар оңтүстік өңірлік қолбасшылығы еліміздің оңтүстік шығыс аймағының қауіпсіздігін қамтамасыз ететіндіктен әскерлердің әлеуметтік жағдайын көтеру маңызды екенін айтты. Сондықтан оларды баспанамен қамту үшін енді әскери бөлімдер ішінде арнайы комиссия жұмыс жүргізбек. Пәтерді жекеменшік қылып алуға, сонан кейін пәтерлерді бірінші беруге және мына бала бақша туралы басқа элементтер шешіліп жатыр. Сол себептен мен ойлаймыз, әлі де қандай проблема болса оны көтереміз. Бірақ ең бұлардың парызы антты орындау, отанның ішкі істеріндегі отанымыздың тыныштығын олар мойындау. Бұл үлкен бір ғанибетті парызы. Отан алдындағы борышын өтеу үшін биыл шамамен 35 мың қазақстандық азамат әскер қатарына шақырылады. Қазақстан Республикасы қарулы күштері баштабының департамент басшысы Мүсім Дайыров осылай деді. Қорғаныс министрлігінің өкілдері өткен жылғы жұмысты қорытындап, биылдықтың жоспарын пысықтады. Бұдан бөлек жиын барысында әскердің жасақталуы, медициналық комиссиялардың жұмысы мен мектепте ұйымдастырылатын алғашқы әскери дайындық шараларда сөз болды. Қостанайлық қылмыстық атқару жүйесі департаментінің қызметкерлері 10 литрден астам қан тапсырды. Олар жылына екі рет осындай игі шараға атсалысуды дағдыға айналдырған. Медицина мамандарының айтуынша, ай сайын мыңға жуық адам өз еркімен келіп қан тапсырады екен. Сондықтан соның арқасында өткен жылы өңірде 8 мың литрден астам қор жиналып, 17 мың науқасқа қан құйылған. Қажетті құралдармен жарақталған шұғыл станция тобы орталықтан тыс жерлерге де шығып тұрады. Тұрақты донорлардың қатары жыл өткен сайын жаңа мекеме ұйымдармен толығып келеді. Бүгінгі міне 50-60 шақты қызметкерлер, ұл қыздарымыз бар, үлкен кісілер бар қан тапсырып отыр. Мен өз басым әрқашанда осы 2 ай сайын қан тапсырамын. Қан тапсыру өте денсаулығым өте жақсы. Және де бұл да бір міндет біздің борышымыз деп саналады.
Бурабайда жас патриоттардың екінші республикалық форум өтті. Шараға осыдан екі жыл бұрын Балдәурен оқу-сауықтыру орталығы жанынан құрылған Қазақстан жас патриоттары академиясының мүшелері қатысты. Олар бір жыл бойғы жұмыстарын қорытындылап, алдағы жоспарларын пысықтады. Жиында өзінің іскерлігімен көзге түсіп, өскелең ұрпақты патриоттық сезімге тәрбиелеуге белсенді атсалысқан жастар марапатталды. Сондай-ақ 30 шақты бала академияға қабылданды. Олардың ішінде бүгінгі күннің батырлары да бар. Айта кетейік, аталған жастар ұйымының қатары қазір жыл санап артып келеді. Бүгінде бұл академияның құрамында 1,5-ға жуық оқушы бар. Олар оқуда озат, дарынды, өнерлі және отан сүйгіш өрендер. Өздерінің жан жақтылығы, өзінің мәдениеті, ел танымы, көптеген осындай шарттар бар. Сол шарттардан сүрінбей өткен балалар ғана өтіп жатты. Көп балалардан өтініш өтеді, бізде өткіміз келеді деген. Жалпы келешек жоспарымызда бар, енді бұл іске асып кетсе, біз әр өңірде, әр облыста өзіміздің сол бір филиалетінде бірдеңе ашсақ деген. Ондағы мақсат сол балалардың өтінішін ала отырып, сол конкурсты сол жерде өткізіп, және мүмкін біздің комиссия сол жаққа шығып, қабылдау мақсатында. Академияға түскен сәттен бастап, менде жауапкершілік деген нәрсе екесе арта түсті. Қазіргі таңда мен Жамбыл облысында Жамбыл медициналық колледжінің бірінші курс студентімін. Қазіргі колледж ұйымымен бірге жасап жатқан іс-шараларымыз өте көп. Рухани дамыту орталығы ашылды. Сол орталықта қазіргі таңда неше түрлі игі істер, конференциялар, жиналыстар өткізілуде. Мысалы, атамекен вокалдық жарысы. Мысалы, балалар сол жаққа өзінің вокалдық қабілеттерін көрсетеді, және де отанға деген сүйіспеншілігін өлең арқылы жеткізеді. Айман Мұсақот Жаева ұсынады. Дәл осындай атаумен Астана қаласының және Қазақ ұлттық өнер университетінің 20 жылдық мерейтойына арналған дүбірлі концерт өтті. Рухани кеште классика жанрының әлемдік деңгейдегі бұлбұл орындаушылары мен солистері және аталған университеттің дарынды түлектері өнер көрсетті. Екі бөлімге созылған шарада Айман Мұсақожаева жетекшілік ететін Солистер академиясы мемлекеттік оркестрінің сүйемелдеуімен Чайковский, Вивальди, Моцарт сынды сазгерлердің шығармалары орындалды. Жиырма жылдың ішінде біздің Қазақ ұлттық университет қанша жұлдыздарды шығарған. Мына концертке бүгін бәрінде дайындалып, мен емес, мына келген жұлдыздары Америкадан, Кромаштат, тағы да Алманиядан, Италиядан, әрбір жерден келген біздің шәкірттеріміз өздерінің өнерін көрсетеді. Сондай-ақ, наурыз айының 8-інде Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі әнші Нұрлан Өнербаевтың Елордада концерт өтеді. Жүректегі көктем деп аталатын ән кеші Астананың 20 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Айтулы шараға деген дайындық қазір қыза түскен. Концерт барысында өнер иесінің әндерін Астана эстрадалық симфония оркестрі сүйемелдейді. Мұнымен қоса Нұрлан Өнербаев сазген сазы ұлттық фольклорлық ансамблімен бірге халық әндерінде орындауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ, сахнада әншінің қос ұлы да өнер көрсетеді. Менің әр шығармашылық кешімнің өзі біріне ұқсамайтын ерекшеліктері бар. Жақында осы күз айларында Алматыда өткізген сағыныш концертімнен бұл концерт тіпті бөлек. Бағдарламасы да бөлек. Мен енді бұл көктем мерекесі болғаннан кейін өзімнің ән қоржынымдағы, репертуарымдағы бұрынғы осы тақырыпқа, көктемге, жерге арналған, аналарға, қыз келіншектерге арналған әндеріме қоса жаңа әндерді енгізіп отырмын. Тіпті кейбір әндердің сахнада тұсауы да кесіледі. Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. 11:00-де қайта жүздескенше.